Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында қамыры өте жұп-жұмсақ және де пешіңізде небәрі 7-8 минуттың ішінде пісіп дайын болатын керемет пицца дайындаймыз. Нағыз пиццериядағыдай өте дәмді болып шығады. Пиццаның жұп-жұмсақ қамырын қалай илейміз және де кетчуп майонезсіз өзінің арнайы соусын қалай дайындаймыз, сондай-ақ қандай ірімшік қолданамыз, барлығын асықпай ұсақ тегіне дейін түсіндіріп көрсетемін. Сол себепті видеоның маңызды сәттерін жіберіп алмай, өткізбей соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен біз 2 пицца мөлшеріне қамыр илейміз. Ұнымызды електен өткізіп дайындап алдық және де үстінен қол күймейтіндей жылы суымызды құямыз. Одан кейін 1 шай қасық балғын, яғни свежий дрожжи қосамыз. Балғын болғаны жақсы, және де 1 шай қасық қантты салып, жақсылап қант пен дрожжи ерігенше араластырып аламыз. Одан кейін міндетті түрде зәйтүн майын құямыз. Зәйтүн майы болмаса, кәдімгі сұйық майды қоссаңыздар болады. Және де жарты шай қасықтай тұз салып, тұзы ерігенше тағы да жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін енді қамырымызды илеуді бастаймыз. Барлығын жақсылап араластырып, ешқандай комок қалмағанға дейін, яғни ұнның артық түйіршігі қалмағанға дейін жақсылап араластырып, асықпай қамырымызды илейміз біркелкі болғанша. Бізде кішкене қаттылау қамыр иленеді, бірақ оның қатты болғаннан қорықпаңыздар, яғни орташа тығыздықтағы қамыр иленіп шығады. Мінекей дайын, осылай болып шықты. Енді қамырымызды маечка пакетке салып, жарты сағат уақытқа жылы жерге қойып қоямыз. Жаңа айтып өткенімдей, қамырларыңыз жақсы көтерілу үшін мерзімі өтіп кетпеген сапалы құрғақ ашытқыны қолданыңыздар. Мінекей арада жарты сағат уақыт өтті, қамырымыз көріп тұрғандарыңыздай кішкене көтеріліп қалған. Енді осы қамырды таразымен өлшеп аламыз. Жалпы 656 грамм шықты. Енді осы қамырымызды теңдей 2 бөлікке бөлеміз. Яғни біз 2 пицца мөлшеріне дайындаған болатынбыз. 2-ге бөлгенде 325 немесе 328 граммнан шығады. Қамырымызды осылай қолымызбен тағы да бір-бір басып осылай дөңгелетіп аламыз және де жаңағы ыдысымызға қайтадан саламыз. Үстерінен кәдімгі сұйық майды немесе зәйтүн майы болса тіптен жақсы. Зәйтүн майынан осылай бір-бір шай қасықтан құйып шығамыз. Майды осылай қамырдың барлық шетіне біркелкі етіп жағып аламыз. Қазір тағы да қамырымыз көтерілу барысында бір-біріне жабысып қалмай, өте нәзік әрі жұп-жұмсақ болу үшін осылай майлаймыз. Және де үстін пакетпен жауып, орталары жабысып қалмасын десеңіздер, қасық қойып қойсаңыздар болады. 40 минут уақытқа тағы да көтерілгенше қойып қоямыз. Оған дейін пиццамыздың соусын дайындаймыз. 2 пиццаға бізге орташа көлемдегі 2 қызанақ жетеді. Қызанақтардың осылай видеодағыдай қабықтарын ғана тіліп шығамыз. Барлығын кесудің қажеті жоқ. Тек қана қабықтарын осылай тіліп аламыз. Енді қызанақтарымыздың үстінен сақырлап қайнап тұрған ыстық суды құямыз. Ыстық судың ішінде біздің қызанақтардың қабығы біршама жібетін болады. Бетін жауып 10-15 минутқа қойып қоямыз. 10-15 минут уақыт өткеннен кейін көреміз. Мінекей қызанақтарымыздың қабығы көріп тұрғандарыңыздай жұмсарып өте оңай алынады. Бізге қабығы қажет емес, сол себепті осылай тазалап алып тастаймыз. Пиццаның дәмді шығуы соусына да тікелей байланысты, сол себепті нағыз пиццериядағыдай дайындағыларыңыз келсе, ешқандай кетчуп майонез қолданбай, өзінің арнайы соусын дайындағандарыңыз дұрыс. Мінекей енді қызанақтарымызды блендердің көмегімен біркелкі болғанша жақсылап, ешқандай түйіршік қалмағанға дейін жақсылап езіп аламыз. Егер де сіздерде блендер болмаған жағдайда талкушкамен немесе кәдімгі шаншқымен езсеңіздер де болады. Осымен қызанақтарымыз дайын, және де соусқа бізге 2 тіше сарымсақ қажет. Сарымсағымызды теркадан өткізіп ұсақтап дайындап қоямыз. Ал енді табамызды орташа отқа қойып, үстінен 3 немесе 4 ас қасықтай сұйық май құямыз. Пиццаның соусына ең керекті дәмдеуіштің бірі орегано дәмдеуші. Бұны ештеңемен алмастыра алмаймыз. Кез келген дүкендерде, супермаркеттерде оңай табылады, сол себепті мұқият іздеп көріңіздер. Бірінші табамызға осы орегано дәмдеушінен 1 шай қасық толы салып, орташа немесе орташадан төмен отта бір 20 секундтай осылай араластырып
араластырып қуырамыз. Күйіп кетпесін, күйіп кетсе дәмі ащы болып кетеді. Осылай араластырып тұрамыз. Одан кейін ореганодан кейін үстінен ұсақталған чеснокты саламыз, яғни сарымсағымызды салып, оны да 20-30 секундтың көлемінде жақсылап араластырып қуырамыз. Қатты көп қуырып тұрмаймыз, 20-30 секундтай қуырсақ жеткілікті. Одан кейін үстінен жаңағы езіп алған қызанағымызды құямыз. Тағы да барлығын жақсылап араластырып аламыз. Қызанақты құйып алғаннан кейін шамамен 1 минуттың көлемінде баяу отта осылай араластырып тұрамыз. Кішкене бұрқылдап қайнай бастайды. Сол сәтте дәміне қарай тұзын саламыз. Тұзды қатты көп қосып жібермеңіздер, шай қасықтың ұшымен салып кішкене дәмін көріңіздер. Барлығын жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін ұнтақталған паприкадан 1 шай қасық саламыз. Паприканың базарда келілеп, яғни грамдап сатылатын түрін алыңыздар. Пакетиктегі түрі онша дәм бермейді, сол себепті арнайы базардан алғандарыңыз дұрыс. Жақсылап араластырып алдық. Осымен біздің пиццамыздың соусы дайын. Жалпы 3-4 минуттың ішінде соусымыз дайын болады. Ал мінекей біздің пиццамыздың қамыры да әдемі болып көтеріліп дайын тұр. Көріп тұрғандарыңыздай бір-біріне жабысып қалмай, өте жұп-жұмсақ болып тұр. Қазір пиццамызды дайындай берсек болады. Сонымен қатар тағы да айта кетейін, бұл қамырды сіздер алдын ала дайындап, морозильникте 2 аптаның көлемінде сақтасаңыздар болады. Кез келген уақытта қамырды шығарып, пиццаңызды пісіріп ала бересіз. Пиццаның дәмді болып шығуы ірімшікке, яғни сырға тікелей байланысты. Пиццерияларда осы моцарелла бонфесте ірімшігін қолданады. Мен де қазір осы ірімшікті қолданамын. Бірақ бұның бағасы қолжетімсіз, қымбаттау болатын болса, суреттегідей Como Country ірімшігі мен сулугуниді екеуін араластырып қоссаңыздар болады. Сондай-ақ қазір мен салмасы ретінде осындай 2 түрлі қызанақ пен шұжық қосатын боламын, және де оливкидан да кішкене қосамын. Салмасын өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша әртүрлі етіп жасай бересіздер. Ең бастысы сіздерге қамырының елену жолы және де соусының дайындалу жолы көрсетілді. Начинкасын қалауларыңыз бойынша дайындайсыздар. Ет қосылып жасалатын пиццаның рецептісі менің каналымда бар. Мінекей начинкамызды турап дайындап алдық. Ал енді қамырымызды жаюға кірісеміз. Осылай аз-аз ғана ұн себелеп, асықпай қолымызбен басып, қамырды айналдырып отырып жаямыз. Егер сіздерге қолмен жаю ыңғайсыз болған жағдайда, кәдімгі оқтаудың көмегімен қамырды дөңгелетіп, жұқартып жайып алсаңыздар болады. Мен осылай видеода көрсетілгендей айналдырып отырып, қолмен жұқартып жайып алдым, және де шеттерінен бортик шығарып қойсаңыздар да болады. Мінекей пиццерияларда осылай қамырды қолмен жаяды. Пісіретін формамызға міндетті түрде пергамент қағазын немесе фольганы төсеп аламыз, пиццамыздың асты жабысып қалмас үшін. Және де қамырымызға осылай алдын ала дайындаған соустан 3 ас қасық салып, барлық жағына біркелкі етіп әдемілеп жағып шығамыз. Кетчуп майонез қолданғаннан гөрі осылай арнайы соусымен жасасаңыздар, пиццаларыңыз өте дәмді болып шығады. Және де үккіштен өткізіп алған ірімшігімізді саламыз. Ірімшігі қаншалықты көп болған сайын пиццаларыңыз соншалықты дәмді болады. Негізі бір пиццаға шамамен 150-200 граммдай ірімшік қосылады. Мен жаңа видеода көрсетілгенде моцарелла бонфесте ірімшігін қолдандым. Ірімшіктің үстінен алдын ала турап дайындап қойған жаңағы қызанақ, шұжық, оливкиді салып шығамыз. Жаңа айтып өткенімдей салмасына үйде не табылады, соны қосып пісіре берсеңіздер болады. Мінекей осылай барлығын әдемілеп қойып аламыз. Тұздалған қияр қоссаңыздар да немесе жүгері қоссаңыздар да, болгар бұрышын ұсақтап турап салсаңыздар да болады. Ал енді осы уақыт аралығында біздің пісіретін пешіміз міндетті түрде қызып дайын тұру керек. 15 минут бұрын қосып қыздырып қоясыздар. Мендегі дәл осындай пештің градусын ең жоғарғы максималды қызу деңгейіне қоямыз. Яғни 250 немесе 300 градусқа қойып қыздырамыз. Асты да үсті де қосылып тұру қажет, және де қызған пеште пиццамызды 7-8 минут уақыт аралығында пісіріп аламыз. Будильник қойып қарап тұрыңыздар. Ары кетсе 10 минут, одан көп ұстасаңыздар, ірімшігі күйіп, қамыры қатты болып қалады. Мінекей пиццамыз қызарып, әдемі болып пісіп шықты. Қамыры піспей қалады деп қорықпаңыздар, өйткені пешіміз жоғары градуста тұрғаннан кейін, және де қамырымыз жұқа жайылғаннан кейін толықтай пісіп шығады. Сондықтан дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Қамыры өте жұп-жұмсақ, және де нағыз пиццериядағыдай өте дәмді болып шығады.
енді ыстықта жесеңіздер өте керемет. Өздеріңізге де балаларыңызға да сөзсіз ұнайды, сондықтан жасап көріңіздер. Видео рецепт ұнаса, пайдалы болған болса, каналыма подписаться батырмасын басып тіркеліп, тегін лайктарыңызды аямай басып, төменде өз пікірлеріңізді жазып қалдыра кетіңіздер. Қазақша контентті, қазақша каналды қолдап қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Нұрзина. Менің каналымда осындай болонезе пиццасының да рецептісі бар. Және де пиццериядағыдай маргарита, пепперони пиццаларының да рецептісін көре аласыздар. Төменде сілтемелерін қалдырам. Сол сілтеме арқылы өтіп рецепті көрсеңіздер болады.